Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер? Бүгін мен сіздерге осы зерде ойынының 3-ші шаблонымен таныстыратын боламын сіздерді. Бұл шаблонда тура PowerPoint бағдарламасында жасалған, басқа шаблондар сияқты. Бірінші титульный бет бар, одан кейін мына жерде ұяшықтар бар. 8 ұяшық алдымен көрсеткендей. Бұны тағы да көбейтуге болады, иә. Мен алдын көрсетіп бердім. Осылай көбейтуге болады, 10 сұраққа дейін болады. Сосын мына жерде бізде сұрақ жазыңыз деген жерде сұрақ жазылады, жауабы деген жерге жауап жазылады. Мынау бізде уақыт айналады, одан кейін сұрағы өзі шығады. Автоматты түрде сұрағы жауабы өзі шығады. Енді мен осы шаблонға мысал ретінде құрастырылған бір ойында қазір ашып көрсетейін сіздерге. Мысалы мына ойында мен қазір ашып көрсетейін. Бірінші звугымен бастайық. Мына жерден сначала деп бастаймыз. Ойынымыз тура осы жаңағы зерде ойыны, бірақ іші өзгеше. Яғни сұрақтары тест түрінде емес, бізде басқаша берілген. Мысалы, мен қазір ашып көрсетейін. Мына жерде кім отырып жүреді дейді. Осындай сұрақ ашылады, одан кейін мына жерде уақыт кетеді. Бұл уақыт бізде 10 секунд болып табылады. 10 секундтың ішінде оқушы ойланады, жауап береді. Одан кейін бізде мына жерде жауабы шығады. Осы жауабы дұрыс па қате ме осылай тексереміз. Одан кейін мынауға біз басамыз, мына жердегі батонға басамыз и бізде сұрақ жоқ болып кетеді. Енді мысалы 9-ды ашып көрейін. Бұл жерде де мысалы мына жерде сұрақ шығады. Сұрақ шыққаннан кейін сразу бізде уақыт кетеді. Мысалы осындай сұрақ шықты, ол не екен мысалы. Қанша грамм, жылқыда 500 грамм дейді, күнде 4-5 килограмм, адамда 1-5 дейді. Яғни ол не дейді, ол не? Осындай сұрақ. Тағы бір мысалды ашып көрсетейін. Мысалы, келесі сұрақ, допты қандай бағытта лақтырғанда еш нәрсеге соғылмай өзіне қайтады болу керек дейді. Осындай сұрақ, ол бізде аспанға лақтырғанда қайтады. Мына жерде сурет, сосын одан кейін сөз бар. Енді мен осыны мысалға көрсетіп өтейін, қалай жасалғанын. Осы шаблонмен көрсетейін. Мен мысалы мына жерде сіздер сұрақтарыңызды жазасыздар и осы жерге жауабын жазғаннан кейін, мысалы сізде бір сурет болатын болса, артына сурет қою керек болады. Ол үшін қалай жасаймыз? Мына жерде мештің екінші бетін басамыз. Мына жерден бізде формат фигури деген бар. Осыған бір рет басасыздар. Сосын артына сурет қою үшін мына жерде рисунок и текстура деген бар. Осыған бір рет басасыздар. Барлықтарыңызда осындай шығады. Одан кейін файли деген таңдаймыз. Файли дегеніміз ол бізде менің компьютерімдағы, ноутбугымдағы папкаларды шығарып береді. Мына жерде загрузка, документ, одан кейін мына жерде рабочий стол. И осы сияқты қазір менде басқа артық суреттер жоқ екен. Осы жерден суретті таңдайсыздар и сонымен қоясыздар. Болмаса мына жерден бізде осындай заливка қоюға болады. Оны мына жерден өзгертеміз мысалы. Міне, бұлай. Артындағы несі осылай өзгереді. Енді мына жерде жазудың бұлай түсінсіздер өзгертуді білетін шығарсыздар. Енді қызыл түсте тұр, иә. Түске қойсам, осылай болады мысалы. Енді мына жерде бізде сағат тұр. Сағаттың анимациясын көрсетіп өтейін. Бұл жерде 10 секунд берілген. Анимацияға басамыз. Одан кейін область анимация. Осы жерде мына жерде вращение тұр. Осы сағаттың стрелкасын айналуы. Времяға өтем, мына жерде тұр, міне 10 секунд. Енді мына жерінде бізде айналу несі болды, басқа ештеңе жоқ. Мынау бізде жаңағы сағаттың осы қосылғандағы шығатын дауысы. Не тұр? Осылай шығады осы жерде. Анимациясы осыныкі. Енді мына жерде біз мыналарды да айналдырып қоюға болады, жай етіп. Ол үшін қалай жасаймыз? Бір көрсетіп өтейін. Осы жерде анимацияға өтеміз. Мынау тұр, осы стрелканы айналдыру керек. Ол үшін добавить анимация, вращение. Міне, осы стрелка бізде айналды. Енді бұны жаңағы бізде секунд тез кеткеннен кейін бізде жайырақ айналу керек. Ол үшін мысалы 10 секунд болса, бұны біз 30 секунд деп алайық. 30 секунд деп алдым. И уақыт несі керек емес. Окей.
Енді біз осыны мына жерге апарып қоямыз, қасына. Енді осы екеуіні бірге қосылатын етіп қоямыз. Былай пропустить вместе. Енді мен осыны показать слайдпен ашып көрсетейін. Міне, мына айналып кетті, и бізде мынау жаңағының есебінен жай айналып жатыр. Осылай айналады. Енді қасында мынаны да айналдыруға болады. Оған да тура сол добавить анимацияны қосып айналдырып болады. Былайша негізі мынаның өзінің айналып тұрған әдемі. Осындай ойын, интеллектуалды ойын. Тез ойлану керек, сосын тез жауап беру керек. Кез келген пәндерге қолдануға болады. Мысалы, мына жерге өзіңіздің кез келген пәніңіз есеп, сұрақ, логикалық сұрақ болсын, болмаса бір пәннің сұрағы болсын, сол сұрақтарды жазамыз. Қысқа уақыттың ішінде ойланып, жауап беруге өте жақсы ойын. Назарларыңызға рахмет.